халык сүйүшпөнчүлүгүнө бөлөнгөн тулгалар төңүрөгүндө аң заңмелер көп ак. Эл журт сүйүктүү перзенттеринин басына бар ийги жакшы касиетти ийиптөөгө тырысары анык. Алайда аныздын астарында акыйкаттын жасырынып жатканы әмбеге аян. Акыйкаты аныз менен астасқан сондай улларыбыздын бири Абылай хан. Биз билмейтин Абылай кандай? Армысыздар көрүмөн кауым. Биз бүгүнкү багдарламабызда Абылай хандын колбасчылык хам дипломатиялык ел билеу хам тулгалык келбети туурасында әңгіме козгамакбыз. Абылай хандык дәрежеге кол жеткизгенге дейин майдан даласындагы батылдыгы мен далалык орус адис тәсилдерин менгергендиги мен аты чыгат. Төле бийдин тәрбиесин көргөн Абылайдын өз эсимин уранга косуп, Шарыш батырды жекпе-жекте жеңүүнөн баштап, онун маңдайына жазылган тагдыры өзгөчө сипат алат. 1723 жылы 40 000 калың аскер менен жерimizге басып кирген Жоңгар шапкынчылыгы Актабан шубурунда Алкагөл сулама деген атпен ел жадында калды. Осына оортпалыгы мол жылдары Абылай тарих сахнасына чыкты. 1740 жылы Әбілқайырдың ұлы Ералы Сұлтанмен бірге батыс өңірді Еділ қалмақтарынан тазартады. Жеңіліс қиын қыстау кезең 30-шы жылдарға дейін жалғасты. 30-31 жылы тарих сахнасына тарих төріне Абылай хан шықты. Ол кезде Абылай хан болып шыққан жоқ, негізінде батыр ретінде шықты. Батыр ретінде аты шықты. Содан кейін ол 31-шы жылдан ары қарай енді ол кезде Әбілмәмбет хан болды да, Абылай хан өзін хан деп санаған жоқ. Әбілмәмбет өлгөнгө дейін өзін Абылай Бахадыр Султан деп атап келді, көбінде әскер басқарды. Өйткені ол заман тыныш заман болған жоқ. Жоңғарлар шапқыншылығы мына жақтан орыс мемлекетінің тыныштықты бұзуы, екеуі керек десеңіз жоңғарлармен бірлесе отырып қазақ хандығын, қазақ мемлекеттілігінің болғызбауға тырысуы, ол үлкен-үлкен осындай саясаттар жүргізіліп тұрған шақта ең бастысы елді біріктіріп қолға найза ұстап білектің күшіменен шекараны сақтау болатын. Міне осыдан Абылайдың беделі көтеріліп елді біріктіріп осындай үлкен ұрыстарда жеңіске жеткеннің арқасында абырой алып елді біріктіріп хандық сұлтаннан хан дәрежесіне жетеді. 1773-1775 жылдары орын алған Пугачев көтерілісіне Абылайдың ат салысқандығы, көтерілісті қолдау мақсатында арнайы жасақтар жібергендігі бүгінде көп айтыла бермейді. Қазақтардың бұл көтеріліске қатысуына патша үкіметінің шұрайлы жерлерді басып алып, жайылымдардың қысқаруы себеп болған. Әуелде жер мен су мәселесін бейбіт, дипломатиялық жолмен шешуге ұмтылады, бірақ одан еш нәтиже шықпайды. Сол тұста жаңадан бас көтерген Пугачев пен Абылай хан байланыс орнатады. Помощь Пугачеву и участвовал в обороне вот этих всех крепостей вдоль рек, где были спорные вопросы, важные для казахов, где помогали они казахам, громили воинские гарнизоны, сражались с регулярными войсками, с казачьими войсками и очень успешно, потому что армия, которую выставил против, вернее, против царских войск, Абылай хан 45 тысяч составляла воинов. Они были хорошо вооружены, прекрасно умели сражаться, поэтому пало около 7 крепостей, которые просили. Ел аузында ханның жоңғарлардың қолына түсу себебі екі түрлі түсіндіріледі. Біріншісі, Қалдан Серен Тұтқиылдан Абылайдың ауылына шабуыл жасап, батырларымен қапылыста қолға түсірді десе, екіншісінде Абылай Сұлтан нөкерлерімен аң аулап жүргенде тұтқындалды делінеді. Ал оның тұтқыннан шығу туралы да екі түрлі жорамал айтылады. Әуелгісі, Ресейдің елшісі майор Мюллердің Қалдан Серенге апарып берген генерал-губернатор Неплюевтің хатынан кейін босатылды десе, екіншілері қазақтың би батырлары талап етіп босатып алды дейді. Бұл екі жағдайға байланысты, бұны кісенін алып тастады да, жеке өзін үй беріп, өзінің туған несін, қызын, соған біреу қызы дейді, біреу қарындасы дейді, енді біреу ағасының қызы дейді, соны алып береді. Осы күнгі мына Қасым Кенесарының әкесі сол қыздан туған дейді. А үшінші себеп өзі, бұның екеуі жай ғана бұның босап шығуына, бостандық алуына сол қалмақтың ішінде. Қалдан Серен жанында бостандық алу себепші болған жағдай. Екеуі де Мюллерде, жаңағы Ақшора бибат атамызда негізгі өзінің өте мықты адам болған, тілді тез үйренген,
Sosun adamı tez ana tez til taba bilgen. Qaldan seni men ekevi tez til taba bilgen. Qaldan seni aqlda adam bo'lgan, o'ta aqlda adam. Ol da perspektivni o'ylagan adam. Tir tursa, o'ltirsa, jo'ng'arq jo'ylmaydi dedi ol. Sonda ol aytgan mağan Abulaydan ko'p foyda keladi deydi. Абылай Султан Қалдан Серенде 2 жылдай тұтқында болды. Онымен бірге Жолбарыс Султан отырды. Ол Қалдан Серенмен тіл табысты. Осы жылғы күзде оларды өз елдеріне жіберді. Тұтқында 35 адам болды. Барлығы да қайтарылды. Өз ұлыстарына аман есен жетті. Олар тұтқында болған кезде сол жазда қоңтайшыларда көп адамдар шешек аурумен ауырып қайтыс болды. Қалдан Серен қайсақтармен ымыраласты. Кирилловтың 1744 жылдың 23 қаңтарда жазған хатынан. Абылай хан Түркістан маңында туды. Өмірінің соңғы жылдары да Түркістанда өтті. Сол Түркістанда бас хан болып сайланды. Бірақ тумысы текті. Болмысы бөлік ханның тоғырына қонып, орда тіккен жері ретінде Көкше өңір аталады. Ал кейбіреулер Абылайдың ақордасы Петропавл шаһары жақта болған деп есептейді. Мұндағы Абылайдың үйі Ресейдің отарлаушылық саясатының нәтижесінде тұрғызылыпты. Патша үкіметі Еуропада соғыс жүргізіп жатқандықтан қазақ жеріне әскер шығаруға мұршасы болмаған еді. Сол тұста омбыдағы шекара қызметінде басшылыққа келген Веймар есімді генерал қазақтарды отарлаудың өзгеше жоспарын жасайды. Қазақ жігіттері мен жылқылары суыққа да, аштыққа да төзімді. Өздеріне жылы үй, малдарына қора салып берсек, шетінен әлжуаз болып шығады. Жайылымы шектеліп, қора салуға үйренген қазақтың малы да кемейді. Үй мен қора жайды әуелі ел билеуші хандарына салып беру керек. Генерал Веймарн. Ол Петропавлда орыстық қақпанның ішінде оған үй салып бермек, алтыннан салып берсе де Абылай оған бас сұқпайды. Біріншіден. Тіпті Абылайдың өз жеке адам ретіндегі өзіне сақтау инстинктісі бар емес пе? Сонда жаудың қолына барып, ана орада мылтықпен тартып алып өлтіріп тастайтын жерге барып отырмайды тағы. Оның бір жағында 1740 жылдың 42 айынан бастап өлі өлгенше Абылай Петропавлға аяқ баспаған. Арқада жер жетпейді Бурабайға бөлінген бурасыпсын, қарағайға Бурабай арқаруы жерлеркесі ертеде қоныс болған Абылайға. Абылай ханның орда тігіп қазық қаққан жері әйгілі де әйдік оқжетпес пен сұлу да сырлы жұмбақтастан тіпті де алыс емес. Бүгінде осынау кешен Абылай хан алаңы деп аталады. Көшпелі тұрмыс кешкен қазақта хан ордасы да елмен бірге көшіп қонып жүргендігі аян. Әйткенімен тарихшылар хан ордасын жер шоқтыға, Көкшетаудың айналасынан іздей. Бурабайдағы Абылай хан алаңында хан ордасы бой көтергендігін әйгілейтін өзге де ескерткіштер бар. Ел аузындағы әңгімеге сенсек, Абылай ханның тағы нақ осы. Осы жерде отырып Абылай хан ел тағдырына қатысты көптеген мәселелерді шешкен көрінеді. Хаттар сөйлейді. Өзгенің емес, Абылай ханның мөрі басылған аумалы төкпелі заманның бүлкілдеп соққан тамырын тап басатын ресми хаттар. Қоқандықтарға, қырғыздарға, казактарға, жоңғарларға қарсы күш қолдануға болады. Ал аюдай ақырған орыс пен аждаға Қытайдың екпінін қарумен емес, ханның дипломатиялық әдіспен тоқтатқандығын мұрағат құжаттары әйгілеп отыр. Сірә ханның 40 айласы бар деген тәмсіл бізге сол кезден қалса керек. 10 шақты, 20 шақты елшісі бар. 10 шақты, 20 шақты жазатын, монголша жазатын, орысша жазатын, татарша жазатын. Кәдімгі өз кеңсесі бар емес бүлкен. Сонда күнде, мәселен, омбының генералына бір күнде 3 хат жібереді. Петропавлға 2 хат жібереді. Бірінің артынан бірі. Бүкіл шаруаны дипломатиямен білдіріп отырады. Және өзі Абылайдың мінезі деген шару бұған тез жауап беріңіз деп қояды ана генералға бәріне. Сонда жауаптың көртасы немене? Жаңағы малдың мәселесі, қазақтың азаматтарының мәселесі, тағы сол сияқты. Айталық біздің бір жігіттер марал алмаймын деп барып, сіздерге тұтқынға түсіп қалыпты екі қазақтың баласы дейді. Менің кітабымда бар сондай. Сонда енді Абылайдың бір ғана қасиетін айтайын. Анау екі жігітті ұстап қалыпсыңдар. Оның кінәсі бар жоғын тексереміз, өздеріңді тексересіңдер, бірақ құрғақ жерге қамаңдар.
таза жерге қамаңдар, оларға суық тиіп, жазым боп қалмасын дейді. Жай ана адамдарды емес, сол Қазбек бидің немересін, Қарагерей Қабанбайдың аталасынысын, тағы да сондай тұлғаларды елшілікке жіберіп отырған Қытайға. Бұл бұндай іс тек қана өзін егеменді билеуші ретінде санайтын адамның қолынан келеді. Жалпы айтқанда, Абылайдың сыртқы саясаты бүгінгі күнмен тікелей ұштасып жатыр. Абылай ханның 300 жылдығына арналған мына көрмеде 400-ге жуық кітаптар мен қолжазбалар жинақталған. Оның ішінде 50 шақты қолжазба мен 40-қа жуық сирек кездесетін кітаптар бар. Бұлардың ішіндегі ең құнды жәдігер Абылай ханның Ресей империясына арнап жазған хаты. Екі империяны birinin küşümen birini taktatıp oturdu diplomatik yönünü. Sonun arkası